12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы таң, Маңғыстау. Армыстар, әр таңды төл арнамен қарсы алатын қымбатты көрермен. Күнтізбедегі күндер сынаптай сырғып барат, көзді ашып жұмғанша ақпанның 5-ші жұлдызы да келіп қалды. Дұрыс айтасың, Мереке. Ендеше уақытты құр өткізбей, ерте тұрып пайдалы іспен айналысып, әр күнімізді тиімді өткізейік. Ендеше сол үшін біз таңғы жұм көңіл күйіңізді көтеріп, жаныңызды жадырататын әуезді ән жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Иә, әсеменмен тербеліп, бізбен бірге таңды қарсы алған жандарға таңның берекесін тілейміз. Иә, тәтті ұйқысын қимай, тәтті төсектен тұра алмай жатқан жандар таң нұрлы болсын. Дегенмен таң атты, құрметті көрермен, сіздер де ояныңыздар. Иә, таңды дұрыс қарсы алу күндізгі жұмыстарыңызға әсер етеді. Мамандар жеңіл таңғы ас, контрасты душ, таңғы жаттығу энергия көзі екенін дәлелдеген. Ендеше ояныңыздар, құрметті көрермен. Теледидардың алдында көзін аша алмай төсекте жылы көрпені жамылып алып, жұмысқа асықпай жатқандар да бар болар. Біраздан соң күн шығады, ендеше таңғы уақыттың берекесін тілейміз. Ең бастысы көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын, ардақты ағайын. Жолға шығып бара жатқан жандар болса, абай болыңыздар, жолдарыңыз ақ болғай. Дәл қазір Маңғыстау телеарнасын қосып, таңғы астың қамына кіріскен жандар болса, астарыңыз дәмді болсын деген тілекпен кезекті таңғы ас айдарына береміз.
Қайырлы Маңғыстау телеарнасының көрермендері. Мен Айтешова Гүлмира Аспас. Бүгін сіздермен дайындайтын салатымыз береке салаты. Сіздерге қажет болады абуртсы, қызанақ, қайнатылған жұмыртқа, қайнатылған тауық еті. Және де осындай шөп керек болады. Горох және чипсы. Майонез түрлері. Бірінші қызанақты кубиктеп тораймыз барлығын. Барлығын осылай көбіктеп торап болдық. Енді үстіне гарухымыз салатын боламыз. Осы үшіне азғантай тұз саламыз. Майонезімізді салып араластыратын боламыз. Барлығын араластырып болдық, енді тәрелкемізге салатын боламыз. Жан-жағын чипсымен осындай әрлейміз. Бетіне естен жаламыз. Осымен береке салаты дайын болды. Сіздерде жасап көріңіз, өте жеңіл оңай салат. Сіздерге ас болсын. Әр таңның жаршысындай болған таңғы бағдарлама өз жұмысын жалғастырады. Мереке ұзақ, өмір сүру көп адамның арманы, келісетін шығарсын. Бірақ арман бәріне де бірдей орындалмайды. Өйткені адам өзіне керек нәрселерді жасамайды дейді мамандар. Иә, осының нәтижесінде адамның ұзақ жасау мөлшері орта есеппен 65-80 жастың арасын құрады. Ал 100 жасап жатқан адамдардың өмір сүру қағидасы мүлде басқа. Олардың ұсынып отырған қарапайым ғана 5 тәсілін сізге де ұсынайық. Алғашқысы тым көп тамақтанбау. Ұзақ өмір кепіл екен. Алдыңызға келген астың бәрін жей беруге де болмайды. Тойғанша емес, асқазаныңыз бір қалыпқа жеткенше ғана тамақтаныңыз. Көзіңіз бен көңіліңіз алдамшы. Олар ешқашан тоймайды. Сол секілді суды да мөлшермен ішіңіз. Сәл аз тамақтанған сайын алғыр боласыз, өміріңіз де ұзара түседі. Ішкі жан тыныштығы Қытай елінде таңмен ерте тұрып жаттығу жасайтын қарттар бар. Олардың жаттығуы жүгіру, алысу емес. Бір орында отырып, ішкі жан дүниесімен жұмыс жасау екен, адамның ұзақ жасауына бірден бір себепкер осы ішкі жан дүниенің тыныштығы. Өзіңізді ортадан бөліп алып кетіңіз де, ішіңізге үңіліңіз. Көзіңізді жұмып, бір сәтке өзіңіз қалайтын әлемнің ортасына түсіңіз. Бұл үлкен мүмкіндік. Иә, ішпеңіз, шекпеңіз, деніңіздің саулығына әсер етуші зиянды заттарды мүлде пайдаланбаңыз. Оның ішіне кез келген спирттік ішімдіктер, темекі кіреді. Төртіншіден, күліп жүріңіз, ашуланбаңыз. Ашу дұшпан, ақыл дос дейтін сөзді ескеріңіз. Өміріңіз қызықты әрі ұзақ болсын десеңіз, көңілді болыңыз, күліп жүріңіз, ашу тез қартаюдың
birinci belgisi. 5-ші жүректі таза ұстап, 100-ден аса ғұмыр кешкен қытайлық Ли есімді ақсақал өзінің бұлай ұзақ ғұмыр кешуінің бір ауызбен түйіндеген екен. Жүректі таза ұста, таспаққа секілді отыр, кептер секілді көңілді жүр, ит секілді ұйықта деген екен. Бұл аталған әрбір сөздің қасиетін ескере отырып, сіз ұзақ өмір сүруге мүмкіндік ала аласыз. Ендеше айтылған кеңес кәдеңізге жарасын, кезекте өмір көркем айдары. Қазақта бір керемет айтылған жақсы сөз бар. Адам баласын өкпеге қиғанмен өлімге қимайсын дегендей. Қазіргі таңда қоғамымыздағы өзекті күрделі мәселелердің бірі бұл суицид мәселесі болып келеді. Адам баласы жалпы Абай атамыз айтқандай дүниеге келгеннен кейін екі түрі болады екен. Бірі білсем, көрсем, үйренсем, халқыма қызмет етсем деген. Екіншісі ішсем, жесем, салтанатты шеру құрсам дейді екен. Құрметті көрермендер, мен осы Абай атамыздың айтқан бірінші сөзін қолдар едім. Адам баласы дүниеге жарық етіп дүниеге келгеннен кейін еліне, халқына, қала берді, ата-анасына, жан-жағына, қоғамына қызмет ету керек тиіс деп ойлаймын. Соңғы уақытта алып жатқан осындай келеңсіз оқиғалар, қайғылы оқиғаларды саралай келген кезде зерделесек, ол маңызды нәрсеге ғана осы өмірден қош айтысып, болмаса өздерінің денелеріне әртүрлі дене жарақаттарын салып жатады. Ата-ана менен баланың арасында түсініспеушілік, ұл мен қыздың арасында түсініспеушілік, жасөспірімдерді алып қарайтын болсақ, мына ересектер арасында өткен кезде переходный возрасттарда өздеріне жауап беру кезеңдерде қиын кезеңдер деп қабылдайды. Осы суицидке барудың ең оңай жолы осымен мәселеміз немесе басындағы проблемаларды шешу деп ойлайды. Алайда олай емес. Құрметті ата-ана, құрметті Маңғыстау халқының тұрғындары, жалпы қазақ халқы, мен айтар едім, соңғы уақытта біз тәрбиеден кішкене алшақтап бара жатырмыз. Баламызды Мұхтар Әуезовтің ең бір керемет айтқан сөзі бар, ел болам десең, бесігіңді түзе дейді. Кезіндегі әжелеріміз әлдейдің әлделетіп, бесігінімен жырлаған болатынбыз. Соңғы уақытта қоғамның жаңағы заманның түлкі болса, артына тазы болып қала дегендей, қу тіршіліктің, қу дүниенің түбіне жетпей, әркім әртүрлі жағдайға тап болып жатыр. Ол енді түсінікті де дүние шығар деп ойлаймын. Қазіргі уақытта жастардың санасын улап жатқан ол бәрімізге жасырын емес, интернет әлеуметтік желі болып есептеледі. Мен сіздерге айтатын интернеттің, әлеуметтің желісінің шырбауына шалдықпаңыздар. Оған шалдығып қалсаңыздар, бұдан шығу өте қиын болып есептеледі. Бір ғана мысал айтайын, тас түскен жеріне ауыр болады дейді. Қайғылы оқиға болатын болса, Құдай бетін аулақ қылсын, сіздерге қиналатын ата-анаң, жақын туыс ағайындарың болып есептеледі. Сол себепті өмірге адам келгеннен кейін мәдениетті қалыптастырып, ақылды еліне, жеріне, отанына деген сүйіспеншілігі бар азамат, азаматша болып өсулеріңіз керек сіздер. Ол болмайтын ғана, болмашы ғана нәрсеге қарай өз-өзіңе қол жұмсап, болмаса жаңағыдай арты қайғылы оқиғаларға тап келіп жатсаңыздар, ол жақсылыққа апармайды. Сол себептен барлықтарыңызды өмірге деген құлшыныстарыңызды өзгертіңіздер. Әлде де кеш емес. Қазақ айтады, сүрініп кетіп, білініп кеткен тағдыр ай дейді. Сүрінген адамның қайта тұрып жүруіне толық құқысы бар дейді. Егер осындай ойларыңыз болатын болса, ойларыңыздан арылыңыздар. Өмірлеріңіз әлі алда. Мына әсіресе жастарға айтатыным, жастар болашақ сіздердікі. Ат тізгінін ұстайтын болашақ мына сіздерсіздер. Қазақта бір керемет айтқан сөз бар. Аттың астына тағау бер, ат сонда нықты жүреді. Ер адамның басына атты бер, тізгінді ұстағанда аттың тізгінімен халықтың тізгінін бірге ұстасын деп. Осындай азаматтарымыз көп болғай, өмірге деген құштарыңыз зор болғай, ауырмаңыздар, дендеріңіз сау, жан-жақтарыңыз аман болғай. Бұндай жаман ойдан арылыңыздар, барлықтарыңызды жүрген жерлеріңізде қадағалап жүріңіздер, бала, шаға, ата-ана бір-бірлеріңізге қамқор болыңыздар. Сонда еліміз көркейіп, өсіп, дамиды деген ойдамын.
Жаңа күн жақсылықтың бастауы болсын, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Әр бала ерекше, алайда барлық баланың дамуы ортақ кезеңдерден өтеді. 2-3 жастағы балада қандай өзгерістер болады? Бұл жастағы балалар не істей алуы керек? Бұл жастағы баланың дамуына қалай көмектесе аламыз? Осы сұрақтардың жауабын бір кездейік. Балаға өз құрдастарымен ойнауға мүмкіндік беріңіз. Баланың басқа балалармен ойнауы оның дамуының жағымды әсер етеді. Алайда балаңыз басқалармен өз ойыншығын бөліспесе, оны оларға беруге көндірудің қажеті жоқ. Бұл жаста ол барлық нәрсе оның айтқанымен болады деп ойлайды. Уақыт өте бала басқалармен ойыншығын бөлісуді және бірге ойнауды үйреніп кетеді. Я, тұрмыстық дағдыларды үйренуіне мүмкіндік беріңіз балаға. Бала әлі кішкентай деп, оған қасық пен тамақты өзіңіз бермеңіз. Бала қасық ұстау, аяқ киім кию деген секілді нәрселерді өзі жасап тұрысу керек. Оларды үйреніп кеткенше жайлап көмектессеңіз болады. Әр жетістік үшін оны мақтаңыз. Мұндай дағдылар ұсақ және ірі моториканы дамытады. Баланың ойлау, жоспарлау қабілетін де арттырады. Я, баламен көп сөйлесіңіз, әрдайым заттардың атауын атаңыз, өзіңіздің және оның әрекетін суреттеңіз, дене бөліктері, ойыншықтар, ыдыс-аяқ жайлы айтыңыз. Баламен қаншалықты көп сөйлесеңіз, оның тілдік дағдысы соншалықты жақсы дамиды. Я, дауыстап оқыңыз балаға. Баланы жаныңызға отырғызып, балаларға арналған жеңіл кітаптарды дауыстап оқыңыз. Оған ән айтып беріңіз, ұйықтарда ертегі айтыңыз. Бұл баланың сөйлеуін және қиялын дамытады. Баламен бірге табақ пісіріңіз. Бұл да балаға жаңа сөздер үйренуіне және моторикасын дамытуға да көмектеседі. Мысалы, қамыр илеп жатып, оған да бір бөлігін беріңіз, немесе салатты араластыруын сұраңыз. Я, қазіргі бала тәрбиесі болашағымыздың жарқын кепілі, сол себепті де баламен қарым-қатынасымызды арттырылымыз қажет болады. Біз айтқан кеңестер кәдеңізге жарасын. Карате қарусыз қорғанудың бір түрі. Ол Рокю топ аралдарындағы Окинава аралдарында 15-ші ғасырда пайда болған. Ал сол кездегі князь Хайси қару ұстауға рұқсат бермеген. Ал жергілікті халық сырт жаудан қорғану мақсатында каратені өмірге әкелген. Сәлем достар, эфирде бала тайм. Сіздермен бірге мен Шұғыла. Бүгін біз карате үйірмесімен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Каратенің жекпе-жек өнерінен басқа айырмашылығы қандай? Каратенің басқа спорттардан айырмашылығы оның өз алдына тарихы бар, өз алдына философиясы бар, өзінің қыр-сыры, өзінің ерекшеліктері бар. Ал каратеге нақты келетін болса, каратенің өз алдына осы Жапон елінен келген, өз алдына философиясы бар, тарихы бар, яғни бала қатысуға келгенде каратеге ақ пойыстан қара пойысқа дейін алатын дағдылары өте көп. Және де каратеде басқа спорттарға қарағанда тек қана ұру қорғану емес, оның белбеуі, кимоно кию тәсілі, баланың алатын тәрбиесі каратедегі сондай бір айырмашылықтары бір жойқындау, көбіректеу деп айтсам болады басқа спорттардан. Каратенің басқа қандай түрі бар? Каратенің түрі өте көп. Мысалы, Қазақстан бойынша оның 17-ден астам түрі бар, бірақ қарқынды дамып келе жатырған сол Шинкай каратэ мен Шотокан каратэ. Осы екеуінде қазіргі таңда қарқынды дамып келе жатыр. Және де осы екеуі каратэлердің бір
алдыңғы саптағы спорттардың бір түрі деп айтсам, қателеспеймін. Каратэде қандай әрекеттерге тыйым салынады? Каратэде бізде жас аралығына байланысты бізде жалпы балаларды каратэде ол гимнастикалық жаттығулар көп болғандықтан біз 5 жастан балаларды ала бере аламыз. Сол себепті жарысқа шығатын кезде 5 жастағы балдарға қойылатын талаптар мысалға айналып тебуге болмайды, тікелей бетке тебуге болмайды деген сияқты ударларды 5 жастан 6 жастан алып тастайды. Ал өсе келе балаға тыйым салу дәрежесі төмен түсе береді. Мысалға ересектер арасында тіпті ешқандай қорғаныс кеймей төбелесіп және де бізде бетке соққы ұруға болмайды. Әл бір белгілі бір жарыстарды отпайынша. Жалпы стиль қауіпті. Қауіпті түрінің бірі ол бетке соғуға болмайды бізде. Сол себепті ересектер арасында да, кішкентайлар арасында да бетке соғуға болмайды. Каратэ жекпе-жегі қанша уақытқа созылады? Каратэ жекпе-жегі бізде кішкентай балдар арасында кішкентай балалар арасында 1 минут, жасөспірімдер арасында 1,5, 2 минут және ересектер арасында 3 минут болып, бір раунд солай 1 минут, 1,5, 2, 3 минутқа бөлінеді. Жас аралығына, жас ерекшелігіне байланысты. Ағай, енді үйірме туралы айтсақ. Үйірмеде неше жастан бастап балаларды қабылдайсыздар? Балаларды біз 5 жастан бастап қабылдаймыз. Жаңа айтқандай, бізде себебі акробатикалық жаттығулар көп. Сол себепті біз балаларды ерте қабылдауға мүмкіндігіміз бар. Жалпы балалар толық 6-7 жасқа толмайынша жарысқа шығармаймыз. 5 жастан келсе, егер баланы қабылдау аламыз, толықтай үйретіп, сосын уже 6-7 жастарға жақындаған кезде оны жарысқа толықтай дайын қылып шығарамыз. Үйірмеде неше бала бар? Толық үйрену үшін қанша уақыт керек? Үйірмеде бізде 100-ден аса бала қатысады. Және де келген спортшыны, яғни оған 1 жыл уақыт керек болады. Және де көп жағдайларда баланың өзіне де байланысты. Жалпы толық үйрену үшін 1 жыл уақыт кетеді. Ал оған дейін, мысалы кейбір балдар болып жатады, табиғи қабілетті мықтылау, ондай балалар қарқынды тез алып кетеді. Ал кейбір балаларға бір жылдан да астам уақыт кетеді. Ол баланың өзінің ынтасына, өзінің қабілетіне, табиғатына байланысты. Жобамен сол 1 жыл. Оқушыларыңыз байқауларға қатысып жүрген шығар. Жетістіктер туралы айта кетсеңіз. Иә, әрине, оқушыларымыз жарыстарға шығып жүр қазіргі таңда. Енді соңғы жарысымыз бізде Арнем елі Нидерланды қаласында болды. Әлем чемпионаты. Бұл жерден бізде Маратов Аян деген оқушымыз 16-17 жас 70 келі салмақтан жоғары бірінші орын алып келді. Екі дүркін әлем чемпион болып оралды. Осы қазіргі таңда айтатын болсақ, сол соңғы үлкен жарысымыз. Алдағы уақытта үлкен жарыстарға әлі дайындық жүріп жатыр. Бұйыртса алдағы уақытта Қазақстан чемпионаты келе жатыр. Соған қарқынды дайындық жүріп жатыр қазір бізде. Ағай, сәттілік тілеймін. Шәкірттеріңіз жүлделі орын ала берсін. Сұхбатыңызға рахмет. Сәлем, Аяла. Сәлем, Шығыла. Каратэге қызығушылығың қалай пайда болды? Менің інім Абзал менен бір ай бұрын каратэге ерте қатысқан болатын. Оның жетістігіне мен де қызығып, осы каратэге бару арқылы өзімді қорғаймын деп шештім. Үйірмеге қатысқанға қанша уақыт болды? Мен 2022 жылы қазанның 20-сында осы каратэге бара бастадым. Және де 1 жыл 3 ай болды. Осы уақытқа дейін жетістіктерің қандай? Мен осы уақытқа дейін білім жағынан жетістіктерім өте көп, және де әртүрлі орындарым бар, ал спорт жағынан менің екінші орным бар. Ал сен осы спортпен болашағыңды байланыстыра аласың ба? Иә, мен өз болашағымды
осы каратэ спортымен байланыстыра аламын. Мен өзімнің ағайым Құрсан сенсей сияқты қара бойыс алғым келеді. Аяла, сұхбатыңа рахмет. Мен саған сәттілік тілеймін. Осымен балатайымның шығарылымы аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Ярайлап атқан таң, сәтті өтсін дейміз баршаңызға. Пайдалы кеңестерімізді жалғастырамыз. Енді кезекте банан жеміс туралы айтайық. Бүгінде бананды білмейтін жан жоқ, күнделікті болмаса да пайдаланамыз, жейміз. Бұл жағымды тәтті жеміс қана емес, денсаулыққа пайдасы да зор. Енді құрамына, қуатына үңілейік. 100 грамм жемістің қуаты 90 калорияны құрайды екен. Иә, құрамында 20% углевод, 16% қант. Мұнан өзге Е, С, Б, 6 сияқты дәрумендермен қатар калий, магний, натрий сияқты микроэлементтер бар. Банан талшықтары ағзаға тез сіңіп, қорытылып кетеді. Егер сіздің қан қысымыңыз жоғары болса, күнделікті дастархан мәзіріне осы тропикалық жемісті енгізіңіз. Дәрігерлер күніне 2 рет банан жеген адамның қан қысымы төмендеп, инсульттің дамуына кедергі болады деген тұжырымды айтады. Сондай-ақ күніне тек банан ғана жесеңіз, артық салмақтан арылуға да болады екен. Ал банан диетасының пайдасы қандай? Бұл жемістің құрамында калий көп болғандықтан жүректің бұлшық еттерінің жұмысы жақсара түседі. Егер сіз ағзаңызды тазарту амалдарын ойластырсаңыз, күріш диетасында отырсаңыз болады, ағзаңыздан тұз көп кететін жағдайлар орын алса, диетаның пайдасын сезінесіз. Иә, калийде сондай-ақ тоқішекті және зәрді жүргізетін қасиеттер бар. Ендеше ағзаңыз керемет, керек емес шлак токсиндерден арылып жатыр деп есептеңіз, банан жеп жүрген күндері шығатып қалу сияқты мәселе туындамайды, ол шектеріңізді тазалап береді. Бір жемеске басымдық беретін мұндай диеталардың ішке құрылыстардың жұмысының жақсаруына үлесі зор. Ендеше біле жүріңіздер, кезекте таңғы жаттығу айдар. Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасының көрермендері. Бүгін мен Нұрпейісова Ақерке, Талғат қызы, фитнес-тренер. Қазіргі уақытта мен сіздерге бүгінгі таңда, таңертең жеңіл жасалатын жаттығуларды көрсететін боламын. Сонымен бірге, менімен бірге болыңыздар. Қазіргі жаттығуымыз осындай үйіңізде жеңіл коврик дейді ғой, бізде айталады. Осындай төсеніш болса, өзіңізге арнайы арнап қойсаңыз да болады. Және де оны біз үстіне шығамыз. Әрине сіз жалаң аяқта болсаңыз болады, кроссовкада болсаңыз болады. Енді өзіңізге қалай ыңғайлы. Және де аяқтың арасын ашамыз. И және арқамызды, кеудемізді артқа қарай береміз. И прям сіздің арқаңыз сезілу керек. Дәл солай алға қарай шегінеміз. Және де өзіңізді артқа қарай тартамыз. Бірінші сіз өзіңізді денеңізді қыздыру керексіз. Артқа қарай бүкірейеміз. Көп адамға бүкірейген өте қатты ұнайды. Оны мен білем. И және де жоғары қарай көтерілеміз. Сол кезде көтерген кезде сіз как будто өзіңізді жоғарыға итересіз. И және де мынау тұрған престерімізді тартамыз. Барынша сіз ашқарын кезде жасаған кезде сіздің престеріңіз барынша тартылады, барынша. Соны тартамыз и ауамен жібереміз. Әр жаттығуда ауамен жұмыс жасауға тырысыңыз. Көріп тұрғандарыңыздай осылай, дәл сол осылай 10 рет қайталайсыз. Және де алға қарай кеудемізді алға қарай шығарамыз. Және де артқа қарай бүкірейміз. Алға, артқа. Дәл осылай жұмыстанатын боласыз. Неше рет қайталағыңыз келсе өзіңізге байланысты. О, және де дәл осылай өзімізді тікестейміз. Дәл осылай артқа қарай шегінеміз, удар жасаймыз, арқамыздың жауырымызға сездіртеміз. Дәл осылай алға қарай қолымызды айналдырамыз. О, сізде осындай кезде иық жұмыс жасайды, өте қатты. Бір адамдарға мойынға әсер етуі мүмкін, бірақ сіз оған шыдауға тырысасыз. Және де артқа қарай. О, супер, молодцы. Дәл осылай жасап қолымызды түсіреміз, дәл отырамыз артқа. Отырған кезде таз назад кету керек бізде. И жоғары қарай ауамен көтереміз. Төмен. Төмен. Бірақ жылдамдықпен жасау керек. Дәл осылай қалыппен, жылдамдықпен қайталауыңызды сұрайық. Уа, супер.
Құрметті көрермен, осы мен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Сіздермен болғаныма өте қатты қуаныштымын. Әрқашан өздеріңіздің денсаулықтарыңызды күтіңіздер, өздеріңіздің сұлулықтарыңыз үшін күресіңіздер, әрқашан әдемі болыңыздар. Мен сіздермен болғаныма өте қуаныштымын. Алдағы уақытта әлі талай кездесетін боламыз. Сау болыңыздар. Апта басы дүйсенбіге арналған шығарылымды одан әрі қарай жалғастырамыз. Әсел, 21-ші ғасыр техниканың даму ғасыры болғандықтан компьютерлер мен роботтардың адам өмірінде алатын орны өте зор ғой. Қазіргі өмірдің өзінен туындап отырған талаптарды орындау, жаңашылдыққа жаршы болу, үзіліссіз тәрбие негізі екені сөзсіз. Иә, білім беру саласында сабақтан тыс уақытта жүргізілетін әрбір үйірменің жеке тұлғаны қалыптастырудағы рөлі ерекше, оның ішінде техникалық шығармашылық үйірмелер өзге үйірмелерге қарағанда өте ерекше. Және де тәлім-тәрбиелік мүмкіндігі зор. Иә. Әрі робот құрастырушылардың еңбегін бағалап, болашаққа ынталандыратын байқаулар көп қазір. Мәселен, 14-ші қаңтарда Қазақстан командасы Түркия First Stage Challenge жабық робототехника чемпионатында жеңіске жетті. Жарысқа 30-дан астам түрік командасы мен екі қазақстандық команда, яғни Жаңаөзен және Алматы қалаларындағы білім инновация лицейлерінің 9-ші, 10-ші және 11-ші сынып оқушыларынан құралған Rebels and Qui командасы қатысты. Я Жаңаөзен қаласынан Rebels командасының 9-11 сынып оқушылары қатысқан болатын, таныстырып өтсем екен. Сұлтан Бимағанбет, Бексұлтан Оғланбек, Әділет Байғұбен, Ізбасар, Палғамбар, Батыржан Орынбаев, Айбек Нұралы, Бек Ерлікбес, Данияр Ысқақов және Мәди Жандос роботтардың ойластырылған дизайны мен функционалдығы үшін Design Award сыйлығын алды. Ендеше аталған байқауда топ жарған Жаңаөзен қаласы білім инновация лицейінің 9-ші, 10-ші сынып оқушысы мен жетекшісі бізде бүгін қонақта. Ендеше таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Сүлейменова Жүндер Сүлейменқызы. Жаңаөзен білім инновация лицейінің информатика пәні мұғалімі, олимпиада және робототехника тренері. Және де оқушылар Данияр Сқақов, Айбек Нұралы. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Және де бізде тағы да бір мейманымыз бар, Әсел. Ол Жаңаөзеннен арнайы келген 23007 деген лақап атты иесі арнайы біздің мейманымыз да мінекей келе жатыр екен. Қош келдіңіз деп айтып қояйық. Иә. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жеңістеріңізбен құттықтаймыз. Жарыстан алған әсер, эмоция, сол кездегі жеңістің дәмі қалай болды, жігіттер? Жарыс өте күшті деңгейде өтті. Эмоциялар көп болды, қуанышты. Көңілдеріңізден шықты ең бастысы, иә? Ең бастысы, иә. Қиын кездерде болды, роботымыз кішкене подвайт етіп қалған тұстарда болды, иә? Жақсы, ол туралы қазір сәлден кейін айтамыз. Айбек, өзің үшін қалай болды? Жалпы жарыс керемет деңгейде өтті. Басқа түрік командалармен бақталасып, жақсы әсер алдық. Нәтиже көңіл қуантады, иә? Ең бастысы. Жақсы, ендеше Жүндер ханым, толығырақ айтып берсеңіз, жалпы бұндай ірі байқауға алғаш рет қатысуларыңыз ба? Жалпы балалардың аяқ алысын қалай бағалаймыз? Қалай ол жерде бағалады? Жалпы шетелге ең алғаш шығуымыз бұл. Өткен жылы қаңтар айынан бастап команда құрылған болатын. Қаңтар айынан бастапқыда команданың мүшелер саны 5 бала болған. Қазіргі таңда саны 9-ға жетті. Жоғарыда біз атадық қой, есімдер болды. Барлықтарын атадыңыздар. Ең алғашқы қатысқан жарыстарымызда өкінішке орай нәтижелер болды, бірақ оқушылар бастауынан опыт жинаған болатын. Ең алғашқы шетелге жолдаманы біз июль айында Хейли Бери деген частный мектепте алған болатынбыз, Қытайға жолдама. Бірақ финансовый проблемаларға байланысты біз ол кезде Қытайға бара алған жоқпыз. Одан кейін бізде Астанада жарыстар болды. И соңғы жарыс Алматы қаласында болған болатын. Декабрь айында Алматы қаласының әкімінің кубогы техкап жарысы болатын. Техкап жарысынан оқушылар ең главный жүлден алып Турцияға жолдама. Сонымен қатар 1 миллион теңге көлемінде сыйақы алған болатын. Сол Турциядағы жолдамадан кейін, жолдамаға алғаннан кейін біз осы Турцияға келдік жарысқа. Қазір алдымызда ақпан айында ең үлкен жарыс бар, ол Central Asia деген жарыс. Біз оған Алматы қаласынан квот алдық.
Енді бұйырса, оқушылармен 23-ші және 25-ші ақпан айында болатын. Астана қаласындағы осы Central Asia First Championship жарысына барамыз. Бұл халықаралық жарыс, иә? Ол Центральная Азия бойынша. Орталық Азия елдерінде. Қазақстаннан бөлек Өзбекстан, Қырғызстан, Турциядан, сосын Дубайдан командалар келеді деген. Одан бөлек басқа елдерге приглашение жіберіп деген организаторлар, бірақ басқа елдер келе ма келмей ма нақты білмеймін, бірақ ең нақты келетін елдер сол 4-5 ел. Түсінікті. Енді Жөндер ханым, алғаш рет шетелге шығып жақсы нәтижеге қол жеткіздіңіз. Енді бұл бақ пен баптың қатар бірге шапқан деп білеміз. Дегенмен де 30-дан астам қатысқан түрік елінің командасы бар, иә? Қазақстаннан Rebels командасы және алматылық команда барды. Сол түркиялық команданың аяқ алысы қалай екен? Олардың бәсекелесі бола алды ма? Жалпы толыққанды 34 команда қатысқан болатын. 32-сі Турцияның барлық қалаларынан. Стамбул бар, Мадрид. Әр аймақтар. Даже ауылдық Мардин деген қаласынан келген болатын командалар. Жалпы бүкіл әлем бойынша робототехникадан именно Турция елі FRC деген бұдан да жоғары категория бар. Сол категория бойынша ол мемлекет бүткіл дүние жүзін мойындатып тастаған. Сондықтан да біз шетелге финалға, яғни ақпан, сәуір айында болатын жарысқа біз Central Asia-ден квота алуымыз керек болса шетелге бару үшін. Турцияның кез келген командасы заявка беріп бара алады, өйткені бір сөзбен айтқанда оларға зеленый жасыл флаг беріп қойған ғой. Яғни олардың именно FRC деген категориясы бойынша олардың толыққанды дамығаны соншалық, оларға отбор жасап былай барудың қажеті жоқ. Турциядан келген команда десе болды, оларды сразу жібереді. Біз мысалы Қазақстаннан бару үшін 45 команданың арасынан біз іріктеуден өтіп топ 2-ге кіруіміз керек, өйткені осы ақпан айында болатын жарыста дүниежүзілік чемпионат, яғни Хьюстонда болады Американың, соған 2 команданы ғана жібереді 45 команданың ішінен. Жақсы, енді түркиялық команда, кез келген команда қатысуына құқылы болса, қазақстандық командаларда өкіншіке қарай әзірге, иә? Жақсы, енді бұл да бір бәсекелестік алып келетін болар. Әсел, жігіттер сөзге тартайық. Жігіттер, мынау қандай жасақталған туындыларыңыз, өздеріңіздің ойлап тапқан? Қандай жоба, иә, жаңа тек қана лақабатын ғана айттық, 23-007 деп, өздеріңіз толығырақ бір таныстырып өтсеңіз, Станияр. Бұл робот. 4 дөңгелегі бар. Ол карта болады. Картада әртүрлі 4 цветтен пикселдер бар. Сол 4 пиксел цветтерді ол ажырата біледі робот. Камерасы бар. Алдындағы устройствомен ол жинай алады бұл пикселдерді. И артында өзінің сол пикселдерді салып алып, листпен көтеріп, бэкдропқа сала алады. Және де бұл робот самолет аталады, дрон лаунчер бар. И сонда бұл робот асыл алады. Жалпы бұл жобаны жасаған кезде қандай мақсаттар болды? Жалпы кімнің идеясы бұл? Бірлестіңіздер ме, әлде жетекшінің идеясы ма? Жоқ, сіздердің ой қиялдарыңыздан туды, Майбек. Жалпы көбі интернеттен алған, YouTube-тан былай-былай идеялар жинап. Жан жақтан зерттеңіздер, иә? Зерттеп, ой, ең жақсы идеяларды біріктіріп, осындай робот шығардық. Қанша ай кетті? Бұл роботты құрауға 3 аптадай кетті. 3 аптадай уақыт, иә? Шамамен 1 айға жуық. Жақсы, демек дәл осы жұмыстарыңыз нәтижелі орынға алып келуге ие болды ғой, иә? Түркияда. Түркияға алып бардыңыздар, таныстырдыңыздар. Я ол жақтағы әділ қазалқасының бағалауы қалай болды, жалпы көз қарасы қалай болды, қалай қорғап шықтыңыздар? Қалай бағалады сіздерді? Әділ бағалады деп есептейсіздер ме? Әділ бағалады деп есептейміз. Біздің робот көп жарыстарға, көп раундтарға қатысты. Барлық бізден бірге бір альянста болған командалар көбінесе біздің робот шықсын деп сұрады.
Өткені жақсы результат көрсететін робот болды. Енді соңына дейін болды, біздің робот шықсын деген сияқты айтып отырсыздар. Жалпы байқау қалай өтті? Біз толығырақ түсіне алмай жатырмыз әлде. Әр Қазақстаннан келіп барған екі команда жеке-жеке дара шығып өздерінің жұмыстарын таныстырды ма? Жоқ, барлық командалардың роботтары бір алаңда жүрді ма? Екі алаң болды. Бірінші квалификационный раундтар болып, ол раундтарда топ 8-де тұрған командалар өздеріне адам жинайды. Басқа командаларды қосып алады, үш командадан тұратын альянс создавать етеді. Сол үш команда жинап алған соң, олар финал ойнайды. Финал ойнағанда үш команданың екі командасы ойнай алады бір альянста. Ол жерде түріктерде барлығыңыз бірге болдыңыздар, иә? Иә. Команда болғанда. Тілдерін түсінісу қиын болмады ма сіздерге? Жоқ, түрік пен қазақ тілі ұқсас қой. Ұқсас, иә. Жақсы, ендеше қозғап көрейік, иә? Қалай жұмыс жасайды екен? Роботымыз қандай құдіретке, қандай күшке ие? Көрейік, тексерейік. Бірінші, ойын алдында робот неге картаға қойғаннан кейін бірінші автономус болады. Жарыс ойын өзі 2,5 минут өтеді. Бірінші 30 секундында роботта әр командада өздерінің бейкіндері болады. Және де мына камерамен роботтың алдына қойып қойғанда 3 место положение болады. Осы бейкінді қойып қояды и робот камерамен қарап өзі біледі қай жерге тұрған бұл бейкіннің. Сол жерге барып, үшінші линияға барып, өзінің қолында бір пиксель болады да, сол пикселді қасына қойып кетеді. Сол үшін 20 балл береді. Не, айтылғаннан істеп көрейік, қалай жұмыс жасайды екен. Өзіңізге жақындатып алсаңыз. Оны істеуінде басыма жұрдық. Автономус деген ол. Автономус. Адамның сәрекетінсіз, өзі 30 секунд бойы қолданбай. Жойстик қолданбай. Роботтың ішінде уже программа болады ол. Қазір оны көрсете алмаймыз. Түсінікті. Жалпы роботтың аяқ алысын көрерменге көрсетейік дегеніміз ол. Діттеген жерге барып. Осылай? Осылай. Қүрес алады. Қағырып деген жеге жинаймыз осы пикселдерді. Көтерді таған. Және де мына үлгіштермен балқы болады. Ойынның соңында осы балқыға ілінеді робот. Ал оғанға дейін лифт түсір. Осылай. Соңғы ойынның 30 секундында тағы да бір бонустар бар. Бонус деп айтып бар. Робот самолетті ұшыра алады. Ой! Керемет, керемет, керемет. Үш жер болады. Үш секция. Сол үш секцияның біреуіне түсу керек самолет. Біріншісіне түскенде 30 балл, екіншісіне 20, үшіншісіне 10 балл береді. Және де осылай самолетті айтқаннан кейін робот барып іліне алады. Тамаша, бұл тек қана байқау емес, сонымен қатар қызықты ойын ғой. Иә, бұл командалар арасында. Қызықты ету үшін осылай жасақтаған болар өздерде. Демек, барлық командалардың да робот үлгісі бірдей, иә? Жоқ. Әртүрлі. Әртүрлі. Кейбіреулері не уақыт жетпей қалып, олар басқа өз командаларында, мысалы, біздің робот жинай алады, бірақ уақыт экономдау үшін олар бізге human player болады, тағы 4-ші адам командада. Сол адам пикселдерді қойып отырады картаға. Мысалға біреулер басқа робот жасай алады, который сол пикселдерді бэкдроптың қасына әкеліп тұра алады. Ал мына робот просто сол пикселдерді алып келген пикселдерді жинап, резко салып тұра алады. Солай командамен жұмыс жасап. Енді басқа командалар, қарсыластарыңыз сіздің роботтарға қатысты қандай пікір білдірді? Және дәл сол жоғарыда атаған ерекшелік бойынша оқ бойы оза шаптыңыздар ма, әлде басқа да көзге тартымды түсі болды ма? Жұрт не деді? Көргенде бірден мә керемет деп солай өзен реакцияларын білдірді. Біздікі ең жақсы роботтардың бірі болды, басқаларға қарағанда. Түрік командалардан да кішкене осы мықты роботтар болды. Идея жинақпайттыңыздар ғой, иә?
Келесі жолы енді тағы да жасақтайтын боларсыздар. Бұдан да мықтылау, бұдан да. Мен ойлаймын, Васил, бұл жігіттердің алғашқы жұмысы емес шығар деп. Бұған дейін де робот жасады ғой, жігіт. Ақпан айында болатын жарысқа біз бұйырса осы запистен кейін роботты разобрать етеміз. Ол кезде уже система жағынан айырмашылық өзгешеліктер болады. Жүйе жағы өзгереді. Иә, өйткені оқушылар әр жарысқа барған сайын опыт жинайды. И әр жарыстан кейін уже келесі болатын сайысқа қандай робот жасау керегін уже идеялар пайда болып, уже ойластырып бастайды бізде. Әр жарыс сайын солай. И уже өзенге, жаңа өзенге қайтқаннан кейін бір-екі күн оқушыларда бізде демаламыз. Содан кейін оқушылар қайтадан уже жұмысқа кірісіп бастайды. Түсінікті. Енді Данияр, Айбек, болашаққа қандай жоспар бар? Санаулы жылдардан кейін мектеп қабырғасымен қоштасамыз, жоғары оқу орнына түсеміз, осы саланы таңдап кетеміз бе әрі қарай? Әлде иә, басқа кіші кластарға үлгі болып, оларды да үйретіп, келесі жылдары олар, может, бізден де жақсы результат көрсетіп, басқа көптеген елдерге жарысқа барады. Айбек, болашақта осы саланы меңгеріп кетеміз ғой, иә? IT саласымен кетемін деп отырмын. Жөндер ханым, өзіңізге сұрағым келеді, жалпы көп пе балалар өстіп робототехника қызығып келетіндер? Үйірмеге қызығады. Жалпы бізде мектебімізде үйірме ол міндетті түрде ұйымдастырылатын нәрсе. Жетінші сыныптан бастап бізде жаңадан келген оқушыларға тест алынады. Ол тестте балдардың логика жағынан, математика жағынан, ағылшын, қазақ тілі, орыс тілі пәндерін тест тапсырылады. Және де оқушыға үш таңдау беріледі. Қандай нәрселермен қызығады, немесе қандай пәндерге барғысы келеді, олимпиада болсын, немесе үйірме болсын. И біз оқушылардың результаттарымен, оқушылардың қалауларын ескере отырып, оқушыларды, мысалы, бір жылы 40 оқушы келсе, сол 40 оқушыны пәндерге бөлеміз. Оқушының қызығушылығын жазған жауаптарын ескере отырып, сол бойынша бөлгеннен кейін 7 сыныптан басталады. Жалпы бұл категорияға, бұл орташа категория деп айталам. Оның алдында кіші сыныптарға арналған категориялар бар. Яғни ең бірінші келген 7 сыныпта келген оқушы сразу темір роботтармен жұмыс жасамайды әрине. Оның алдында бізде Лего деген роботтар бар. Бірінші Лего роботтарын жасағаннан кейін барып, оқушы уже жарыстарға барып, практика жинағаннан кейін бұл категорияға қоямыз, өйткені бұл категорияға в основном 12 жастан жоғары оқушылар қатысады. Түсінікті. Алда үлкен жоспар тұрған, жоспарыңызбен бөлістіңіз. Ендеше сол алға қойған мақсат бүгінде орындалсын, сәтті жалғассын, жүйелі жүзеге ассын деген тілек білдіреміз. Және сұхбат соңында көгілдір экран алдындағы барша маңғыстаулықтарға, мақтаулық жаңаөзендіктерге айтар таңғы тілек болса сіздерде. Тілек дегенде, қазіргі заман IT саласының қарқынды дамыватқан заманы, тем бойлы қазіргі кезде естіген боларсыздар, ChatGPT искусственный интеллект қазіргі кездегі бүкіл әлемдік трендтердің бірі болып табылады. Яғни оны қазіргі кезде тек қана IT саласындағы адамдар ғана емес, толыққанды адамдардың барлығы меңгере алады дей алам. Яғни айтатын тілегі ретінде оқушыларға тоқтамаңыздар дегім келеді, өйткені результат әрқашанда сразу болмайды. Бізде де бұл результатқа жету үшін бір жылдан астам уақыт кетті деп айталам. Яғни главный оқушыларға өздеріне сеніп, өздерінің мотивациясын жоғалтпау. Бұлардың барлығы болған жағдайда оқушы міндетті түрде өз еңбегінің нәтижесін көре алады деп айтамын. Жақсы, түсінікті. Ал Данияр, Айбек, кімдерге алғыс айтар едік, кімдерге сәлем жолдар едік? Біздің мектебіміздің ата-аналарына алғысым айтамын. Бізге көмектесіп, қаржылы және де қолдау білдіргендеріне көп рахмет айтамын. Жақсы, Айбек. Ең біріншіні апайыма айтамын. Жандар апай, рахмет, алғыс. Одан кейін сол ата-аналарға қаржылай көмек беріп, бізге қолдау білдірген ата-аналарға сол рахмет айта аламын.
Жақсы. Қымбат көрермен қауым, дүйсенбінің ақ таңында біз бүгін Жаңаөзен білім инновация лицейінің оқушылары және де информатика пәні мұғалімі, олимпиада және робототехника тренері Жүндер Сүлейменовамен сұхбат құрдық. Көп рахмет, атқан таң арайлы болсын. Бүгінгі күн жақсылықтың жалғасы болсын дейміз. Алдағы ірі додаларда сәттілік, асықтарыңыз алшысынан түссін. Жеңісті күндерде жүздесе берейік. Қымбат көрермен қауым, дәл осындай тамаша көңіл күймен біз бүгінгі шығарылымды қорытындылаймыз. Иә, баршаңызға сәтті күн тілейміз. Атқан таң арайлы болсын дейміз баршаңызға. Атқан таңда қауышқанша еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Таң нұрлы болғай. Аман сау болыңыздар. Жигарет басқа сырны көрме, қыздар ашуды үйіріп босқа ілме берме.